Семейде 2020 жылы кәмелеттік жасқа толмағандар арасында азаматтық және әкімшілік құқық бұзушылықтар саны азайған. Есесіне қылмыстық істер алдыңғы жылмен салыстырғанда біршама артқан. Мәселен, 2019 жылы 16 қылмыстық іс тіркелсе, 2020 жылы осы сипаттағы 53 заң бұзушылық анықталған. Бұл туралы қаламыздағы кәмелеттік жасқа толмағандар ісі жөніндегі мамандандырылған ауданаралық номер 2-ші сотының өткен жылдың қорытындысына арналған баспасөз мәслихатында айтылды. Толығырақ келесі бейне материалда. Өткен жылы Семейде жасөспірімдер арасында азаматтық және әкімшілік құқық бұзушылықтардың саны азайған. Баспасөз мәслихаты барысында айтылғандай, 2019 жылы азаматтық істер бойынша 443 іс қаралса, 2020-да бұл көрсеткіш 344-ке төмендеді. Ал қылмыстық іс алдыңғы жылмен салыстырғанда біршама артқан. Оның ішінде ауыр қылмыс деректері де бар. 16-53 және өзіңіз қарап отырсаң 4 есеге жуық көбейді. Оның ішінде әсіресе жаңағы алимент төлемеген ол өзі 18 болды, қаралды. Одан басқа ауыр дене жарақатын түсірген іс қаралды. 2018 жылдан бері отбасылық сот қанатқақты жобасы жүзеге асырылып келеді. Оның негізінде азаматтық істер 10 категория бойынша медиация тәртібімен қаралады. Басты мақсат істі тараптардың өзара бітімгершілігі арқылы сотқа дейін шешу. Қанатқақты жоба қолға алынғаннан бері оң нәтиже беруде. 2019 жылы медиация тәртібімен 80 іс қаралса, былтыр 50 дерек сотқа дейін шешімін тапты дейді уәкілетті орган мамандары. Динамика хороша в данном направлении. Бұл бағытта оң динамика байқалады. Нәтижелі жұмыстар атқарылып келеді. Осы орайда судьялардың еңбектерін атап өткен жөн. Олар алдағы уақытта да осы қарқынмен қызмет атқара бермек. Мақсатымыз кәмелетке толмағандардың құқығын қорғап, заң бұзушылықтарды тиісті заң нормалары аясында реттеу. Басқосу барысында айтылғандай, өткен жылы кәмелетке толмағандар арасында алғаш рет экстремистік сипаттағы заң бұзушылық тіркелген. Мектеп оқушысы қаладағы маңызды нысандардың бірінде жарылғыш зат қойылғаны жөнінде жалған хабарлама таратқан үшін жауапкершілікке тартылған. Жаңағы бала басқа біреудің атынан жасап, жаңағы әрекеттер жасағанымен де қазіргі уақыттағы техниканың дамып тұрғанын бәріміз білеміз. Осы дамыған техниканың арқасында баланың анықталып, оның жауапкершілігі осы сотпен қаралды, қылмыстық іс болып. Қаралумен ол келді, әрімене бала өзінен өзі заңды тұлғасы, енді әке шешесі ғой, келтірілген залалды толық үкіметке қайтарды. Сома үлкен болды, 300 мыңнан артық сома болды. Уәкілетті орган өкілінің атап өткеніндей, баланың жағымды мінезделетіні және жақсы оқитындығы ескеріліп, сот шешімімен 6 айға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. Бұдан бөлек бас қосу барысында кәмелеттік жасқа толмағандардың құқық бұзушылықтарының алдын алу бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар жайлы айтылды. Қазіргі таңда шектеулерге байланысты аталған бағыттағы шаралар онлайн тәртіпте, әлеуметтік желілерде және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы іске асырылуда, дейді заң саласының мамандары. Бердібек Қарымбай, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.